Мас жүргізушінің құрбанына айналған полицейлерге мемлекеттік награда берілді. Еске салсам, күні кеше Алматыда іші балған азамат блок бекеттегі бетон қоршауға соғылып, одан кейін патрульді көлікке қағылған. Салдарынан екі тәртіп сақшысы қаза болып, ал үшіншісі әлі ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр. Президенттің пәрменімен көз жұмған Жарас Жанғазиев екінші дәрежелі, ал Дастан Маратжанұлы үшінші дәрежелі айбын ордендерімен марапатталды. Айыптыға келер болсақ, оның экс-полицей болғаны расталды. Ол бұрын 6 жыл бойы ішкі істер органдарында істеп, 4 рет қатаң сөгіс алған. Соңда қызметіне салғырт қараған үшін жағымсыз себеппен жұмыстан шығарылған. Күдікті қазір қамауға алынды, оған 15 жылдан 20 жылға дейін немесе өмір бойына